біздің бүгінгі тақырыбымыз қазақ әдебиетінің бүгінгі даму бағыты тұрғысында болмақ. Осы орайда әңгімеміздің негізгі өзегі қазіргі таңда біреулеріміз қазақ әдебиеті қарыштап дамып келе жатыр деп айтамыз, ал екіншілеріміз жоқ, керісінше дауыл алдындағы даладай тыншып тұр деген пікірдеміз. Сондықтан осы екі сауалдың аясында біз бүгін пікірталас жүргізіп хабарымызды яғни осы тақырыпқа арнаймыз. Осыған орай біздің студиямыздың бүгінгі қонақтары ақын Өдежан Нұрғалиев және жас ақын Ақберен Елгезек. Қош келіпсіздер студиямызға. Саламатсыздар. Иә, сөйле. Өдежан аға, өзіңізге қоя алғашқы сұрағым, қазір әдебиет бар ма өзі? Әдебиет бар ма, жоқ па? Мен бір өлең оқиын, сол өлеңнен сен байқарсың. 50 жыл бұрынғы өлеңім ғой, сол бастаймын солай. Сол тіл өлгенде деген өлең ғой, тіл өледі, қазір өлген тілді біздің пайдаланып отырамыз. Латын тілі сияқты, бір кезде ұлы тіл болған ғой. Шіркін менің еркін елім, отаным, шал болсам да қызыға батамын, шыққан күн мен жүгіремін, жарысып, күн батқанда мен де ұяма жатамын. Қаратымнан жел соқтырған салқын бел, жусап жатса жабағыну жалтыр көл, тозбаздық толқыныңды сағындым, шулатыңыз, тулатыңыз алтын жел, жел шайқаған кемелерден тусылым, жапырағымды жаңбырменен жусай мен, ол өзегім мәңгі жасыл еменім, мен қарлығаш қанатым мен су себен, таң атса да күн батса да ояумын егеменді қазақ елі аяулым, тек сен үшін бояумен доллардың жол картамның тозған жерін бояймын. Бір шумақ осы, екінші шумағына кетейін, әрі қарай жалғайын. Заман өтті, қайтейін, өтті кетті, дәл осылай жазушы ем өрендерім, Алматыға асқақтап сыймай кетіп қойсам, Москваға барып өлеңдерім, шіркін менің өлмейтін өлеңдерім, сен өскен жас ұрпақ шал боп кетті өтекеңде, оқымай өскен ұрпақ Алматыны түсінбей дал боп кетті. Қатты айтпасақ болмайды, тіл білместер ана тілге оқ атып мал боп кетті. Алматы сайхан қала, сайтан қала деп жазғанда не айтты Мақатаев? Талай қаздар өтті ғой бұл өмірден, соның бірі Сәмет қаз Ақатаев. Ол да кеше бетінде бір газеттің Қаратайдың баласы мұқаңдатқан, белі бүкір алысқан түкір дейтін мақаласын найзағып сұқаңдатқан, мақаласын жүрекке соққан батыр, кеше өзіндей біреуді шыққан батыр, енді бүгін өзіл сол найзадан сақыламақан шөлінде сұлап жатыр. Көкектен басқа құсы жоқ, көкбектен басқа шөбі жоқ, мафиядан басқа аңы жоқ, атудан басқа зары жоқ. Өлер жерін білмейтін қос бауырлар, барар жерін сон мекен такаламақан. Айттық-айттық құлақ қалмеді ғой, жоқтық шіркін тілдерді көрмеді ғой, үшпенде қылымын оққандар тілдің бүкір боларын білмейді ғой. Тілі бүкір болғанның белі бүкір, белі бүкір болғанның елі бүкір, ел түзіліп кеткенмен бел түзіліп, тіл түзілмей кетерін білмейді ғой. Ажал келіп менің де жарымды алды, жарымды емес қолдағы барымды алды, атылмайтын оқ қалды пистолетте, сатылмайтын ақшаға арым қалды, олар болса бар оғын атып кетті, жатар кезде түрмеге жатып кетті, егемендік келгенде тас қайналып, тас кемесі теңізге батып кетті. Ажал келіп қойнынан жарды алды, арт жағында еңіреп шал қалды, шал да болса өлеңмен ақша сұрап арсыздарға баруға алдырады. Ажал келіп қойныңнан жарды алғанда, арт жағында еңіреп шал қалғанда, шал да болса өлеңмен ақша сұрап айуандарға баруға арланғанда, халқым маған өтеке жазба дейді, жазудан көрген сорың аз ба дейді, шындық маған жетпісте
жетім болдың, жетімдедің жүрегін, қозға дейді. Жүрегі өлген қаздарым, тасқа айналған көзімдегі қуаныш, жасқа айналған кәрі қайнар су алды көзімдегі жас қайнардан шейін, жас қайнардан. Қаңқылдаған қазым бар жүрегімде, қайт оралар жазым бар жүрегімде. Жүрек түрі тұрғанда қалай өлем қазақ дейтін әлемнің ұл өлімде. Өтірік пен шындыққа кезек малты өлең кетіп барады қаздай қалқып. 70 жаста сөз жазба дейсің маған, сөз бір кезде жатамын жазбай қайтып. Тілім барда шындыққа көсілейін, өтірікті өлеңнен бүсірейін. Жазылмасам өмірдің баянсыздау есте қалған өлеңін көшірейін. Әуелі бас қосқаным жағалбайды, жағалбайды жылқысын бағалмайды. Менің жылқым өлеңім, өлең барда қаламды қолымнан алалмайды. Ажал келіп қойныңнан жарғанады жүректегі жырымды алалмайды. Беттен алып бетпақтар беттеседі, еттен алып етімнен ет кеседі. Қарсы алдымда ақ қағаз бетім шындық, шал мен шындық осылай беттеседі. Оқи берейін бе? Шал мен шындық осылай беттеседі, тілі өлгендер шындықпен шеттеседі. Тілім маған жар еді, жар басында, от басында жар өлгенде ошақтан от көшеді. 70 жасқа келгенде жар өлмесін, қайыр сұрап бетіңнен ар өлмесін. Егемендік алғанда тіл өлмесін, алабұлты ақынның түн өлмесін. Бұдан артық тағдырдан не тілейсің, бұдан артық қазаққа не бересің? Жанымды ал да жарымды қалдыр десем, жардан мәңгі айырып жібересің. Ұрпағым мен тілдесер, тіл бір десем, тіл қанатын қайырып жібересің. Түн өлмесі десем де түн өлесің, қайта қайта қайғыңды жібересің. Жар қайғыға қосақтап жыр қайғысын, тіл қайғысын жүрекке жібересің. Қар жауатын көзінен қан жаудырып ақын бүгін жауып тұр түн өлгесін. Жары өлгенде жыламай қалып еді, жыры өлгенде жыламай қалып еді. Ең қиыны тіл екен сорлы ақынға, ақын бүгін жылап тұр тіл өлгесін. Сиыр біткен қорада мөңіреп тұр, құлақ құрған таралдай төңіреп тұр. Қазақ тілі өлетін болды ғой деп шақалыптан басқасы еңіреп тұр. Ағылшынша білгендер сіресіп жүр, орысшаға кеткендер тіресіп жүр. Желдермен мен соғысқан Дон Кихоттай жалғыз мұхтар тіл үшін күресіп жүр. Алғашқы сұраққа жауабыңыз осы ғой өте жаңа да. Менің жаңағы саясатты сорқақ болғандықтан жұртқа майда сөз айту қолымнан келмейтіндіктен өлеңмен айтқан бар жауабым осы. Ал енді ақберен, көңіліңіз толды ма өз жаңағының жауабына? Көңіл толды, әрі толған жоқ. Біріншіден енді ағамыздың шерге толқапты, оны мойындау керек. Көрермендер көріп отырған жоқ, біз көзінен жасын көріп отырмыз. Екіншіден келіспейтін жерім бар, енді ана сұрақтар жоқ, мына өлең маңайында айтайық. Мысалға Мұхтар Шаханымыз ағамыздың да аты айтылып кетті. Тіл өлген жоқ, тіл өліп бара шыққан жоқ шындығында. Біз босқа бай боламыз аламыз. Сонымен тіл өліп бара жатыр деп өзіміздің қазақты өз тілімізден қашыратын сияқтымыз. Мысалға мен талай Мұхтар Шаханов ағамыздың ұйымдастырған шараларына қатыстым. Сонда мысалы жастарды көз білмейді, сендер туфи жалағасыңдар, сендер андайсыңдар, қазақ тілі өліп бара жатыр. Неге жаман ырым айтамыз? Қазақтың сөзі бар ғой, жақсы сөз жармырыс деген. Қазір мына 20 жыл тәуелсіздік алғалы бәрі де қаланың Алматының көшесін шықсаңыз қазақ сөйлеген боларды көресіз ғой. Мойындаңызшы, ол тіл жоқ, тіл өліп бара жатыр, ұлт құрып бара жатыр деген сайын ол шынымен де солай болып қалуы да мүмкін. Біз неге позитивно былайша орысша айтқанда ойламаймыз? Әдебиет жоқ деп жатады. Неге әдебиет жоқ? Әдебиет жасалып жатыр ма деген сұрақ қойылды менің. Мәселен, өте жаңа сіз осы сұраққа жауап беріңізші. Кейінгі толқынды артыңыздан ерген әлдеріңіз, әдебиетке келіп жатқан жас толқын бар, жас балалар бар, бәрін қадағалап оқып отырасыз ғой. Менің сөзімді аяқ алсы қалай осылар? Еш уақытта мен ойлағандай мен сөзіңді де түсінбейді. Мына адамның мейдеттені солай болады. Е халқы мейдет, е менің мейдет. Әдебиет өлген жоқ, әдебиет ажиды. Осыдан 200 жыл бұрынғы ақындардың деңгейіне
бұл біздің халқымыз жете алмайды. Мәселен? Юбилей болады, Махамбет. Баяғы осыдан 200 жыл бұрын Ноғайдың поэзиясы, Махамбет деген. Ол өзіне қызмет етті өзінің заманына. Мына заманға Махамбет қызмет етпейді. Бұл заманға Шахан қызмет етті. Шахан кеңсерім тілімен сөйлейді. Әдемі кәдімгі майда халық ұнайды. Поэзияның тілі, әдебиеттің тілі халық ұнау міндет емес. Халық өзі кәдімгі өзінің ақынын таңдап алады. Бізде халық таңдап алатын ақын саясатқа айналысады, амал жоқ. Е болмаса ақша табатын өлең жазады, е болмаса лауреат болатын өлең жазады. Лауреат болмау керек. Әдебиетке кәдімгі қызмет ету керек. Бес корешсің служение дейді бұл. Бір тиын алмай, айдалада отырған адам болады, жерді күзетіп. Осы әдебиетті туын ұстайды. Әдебиеттің туын ұстайтын адам жоқ. Ондай адам бар, бірақ ол өлгеннен кейін ғана белгілі болады. Мінекі 20 жыл болды, бір жас ақын шыққан жоқ әлі. Адам кәдімгі қуылдырып іздеп, ұят болды, осының өлеңін білмейді екен. Қайдан оқуға болады сол өлең дейтін, бір ақын жоқ. Бір ақын бір рет өлді жақын жоқ. 45 жасында менің інім табылды дейді. Сондай болу, осындай ақын ақын болады. Менің білуімше қазақта классик те көп, лауреат та көп, саясаткерлер де көп, халық сүйеді. Бірақ ол әдебиет сүймейді. Әдебиеттің міндеті халықты еркелету емес, қызмет ету емес. Мәңгі ұйқыда қалған халықты ояту. Селк еткізіп ояту керек. Сіз ояттың деп ойлайсыз ба? Мен соған қолымнан келмейді. Өйткені халық менің өлеуімді де, өзімді де, сосын бара жатқан бағытымды сүймейді. Анда санда бір өлең естігенде барып, әсөксәл бармайды деп сұрайды. Ол не деген сөз? Осынша мен халыққа керегім жоқ деген сөз. Ал ақбөрі өзің жауап беріп көрші. Ананың айтып отырған менің пікірім өзің қандай? Ұлы әдебиет біріншіде бізде қазақта ұлы әдебиет бар. Жасалып та жатыр. Енді ағам жай айтып отыр ғой, жас ақындардан ешкімді білмеймін деп. Білем, аттарын білем. Аттары ештеңе айтпайды. Аттар атын білу бір басқа. Маска ат деген. Мүмкін сіз социализмнен шыға алмаған шығарсыз. Мүмкін қазіргі поэзияны түсінбейтін шығарсыз. Ол да мүмкін ғой. Менің ұратын бір ақ нәрсе поэзия. Поэзияда бұл Маяковскийді өзі алып қара. Маяковский социализмнің бірінші ақыны. Маяковскийде Ленин деген поэмасы бар. Бүкіл революция осы поэмамен қоректенді. Ойлайсың ба сол Маяковский соны Ленинге жағу үшін жазды. Е, революциядан пайда көрейін деп. Ол олай емес. Ленин өзінің сол поэмасы. Ленин айтқаны былай. Бұзықтарды еркелете бермеу керек. Өйткені бізді аузымызды сөз алып кетеді. Жылына екі рет беруге болады. Одан ары қарай шығаруға болмайды. Маяковскийдің өзіне Ленин айтқан. Жақсы, мен жаңа жауап беріп кетейін. Ал Есенин енді оны таза кәдімгі ұйымдастырып өлтірді. Совет үкіметі еркелеткен жоқ. Білгенде оны 50 жыл шығарған жоқ қой. Ол баяғы 21-ші жылы өлді. 25. Тұрбаға. 25 пе? 21-ден бастап ол жаңағы 37 бәрі атылып кететін еді ғой. Мәселе онда емес. Мәселе сонша уақыт ең ұлы ақынға бүгіт жасады. Кәдімгі лирикадағы орыстың Пушкиннен кейінгі ең нәзік лирикасы осы. Оның айласқан жоқ. Мысалға кімді? Үшінші ақын бар, Демьян Бедный. Ол революцияға кәдімгі нағыз кәдімгі өзіміздің қазгуге қызмет еткен Тауман сияқты, Сәудаға қызмет еткен Ғабит сияқты, Нұрлан сияқты адам ғой, айтып отыр. Сол адам әрбір соғысқа, әрбір Қызыл Армия ақтарының соғысына өлең жазып түнде отыр. Сол өлеңді Ленин өзі оқып қол қойды. Мынау жасырын типографияда 3 миллион данамен бастырсын деп. Кімнің өлеңін? Демьян Бедный. Демьян Беднийдің өлеңін самолетпен жаудың үстіне, ақтардың үстіне тастап 3 миллион дана бір өлең. Осындай адам қызмет етті революцияға. Сөйткен Демьян Беднийді Сталин екі аяғын көктен келтіріп, ең соңында орталық комитет мүшелігінен шығарды. Трибунаға шыға алмай қалды. Сөйткен адам революция тек өзіне керек ақындығын алды. Бір сұрақ қойып өтсем, мәселен Өтежан аға, сіз әдебиеттегі ақсақал буынның өкілісіз. Сіздердің әдебиетке келген тұс, гүлденген шақ өздеріңіздің әдебиеттегі, бұл социалистік уақыт, социалистік реализм өрен құрып тұрған шақ болады. Әлі жүріп атырмыз. Ал
қазіргі таңда кейбір жастардың атынан болсын, мәселен, көп деген сол кездегі ақын жазушылардың кітаптарынан ішінара бір бас тарту секілді, бұлардың көбісі кезіндегі социалистік реализмді жырлады деген сыңайда пікірлер бар, естіп боламыз. Оны мен ести алмаймын. Осыған мен айтып берейінші. Осыған айтарларыңыз қандай? Бір минут уақыт берсеңіз айтып берейін. Мысалға, бізді қазіргі сіздер айтып отырған жас ақын шықпады деп, жақсы ақын, мықты ақын шықпады деген, оны сіздер кінәлісіз. Ол ақын. Ол ақын. Жақсы ақын деген болмайды. Жақсы ақын дейді. Наи бери чайшы. Неге дейсіз ба? Себебі біздің алдымыздағы мектеп сіздер ғой. Сіздер бүкіл мына сөздің бүкіл атмосферасын қалыптастырған адамдар. Сіздер Ильич, партия, бірдеме, сірдеме деп көптен қазір көк түйін құны жоқ өлеңдер жазыңыздар. Тұрасыңыз аға, тұрасыңыз. Біздің қатеміз ғой. Енді тыңдасаңыз енді. Біздің алдымызда біз оқитын нәрсе жоқ. Мағжанды оқимыз. Мұқағалиды оқимыз. Жұмекенді оқысақ, осыдан 2 жыл бұрын Скентавр газетіне біз шығарған сұхбат бергенсіз. Анау Жұмекен деген бір аптасына 20 өлең жазып, оны өтіп кетті, немене жазып жүрген түсінбейміз деп. Мысалға біз Жұмекеннен алдық көп нәрсені. Сол кезде мен сізге айтайын, әдебиетке нағыз қызмет еткен Жұмекен болды. Жұмекен әжімізде. Мұқағали енді лирик қой, ол енді мағжаннан қасымнан шыққан бар. Біз кімнен шығамыз? Мен осы Жұмекенге жауап берейін. Мен аяқ тастайын, сіз жаңа ұлы ақын жоқ дейсіз. Сіз қателесесіз. Мысалы үшін сіздердің жазғандарыңыз біздің көңіліміз толмайды. Әрине. Өте бірдеме айтып отырсыз. Былайша айтқанда қорқақтау ма, бір кішкене сондай нәрсе. Ешқандай қорқақтық жоқ. Мысалы үшін Тайыр Жароковты алайық. Тайыр Жароков бұл кәдімгі ғаламат талант иесі. Бірақ қорықты ғой, жаза алмады. Мысалы үшін тасқынға тосқын деген екі жаман жауап. Қасымға жауап бер. Сен қасымды айт, Тайырды айтпа. Тайыр ол орталық комитеттің ақыны. Ғали орталық комитеттің ақыны. Қорыққаннан кейін сондай болды ғой. Әйтпесе таланты басқаша ғой. Таланты басқаша ғой. Қорықпайды. Ол заманда сіз өмір сүрсіз, сізде жетеді. Таланты жетпейді. Таланты күшті адам жарат Қасым ұқсап. Қасым бүкіл одақтың маңдайын ұстайтын Жамбыл сияқты ақын. Жамбыл қандай болса, Қасым солай ұстау керек. Оны ұстаған жоқ. Сіздің түсінігіңізде ұлы ақын деген қандай болу керек? Ұлы ақын деген сөз халықтың жүрегін, одан басқа ешкім тұра алмайды. Екі ұлы ақын болмайды, тек бір ақын болады. Осының жүрегінде 200 жылдың ішінде жаңағы эфирдегі қазақ әдебиетіндегі ұлы ақын кім? Қазақ әдебиетіндегі ұлы ақын кім памятіне қойылады, сол ұлы ақын болады. Ондай көп қой. Памятіне тартысса, ол күні ұлы ақын болмайды. Міне Абай, сіз Абайдың Абайдай ақын болмайтын себебі ең үлкен памятник солық. Ең үлкен насихат солық. Ақырғы жылға дейін Абайды оқулыққа да кірген жоқ. Оқулықта оқымайды. Сол памятіне қойып жатқанда райкомның қызметкерлері сұрапты, памятіне қойылмасын. Республикам айтыр, кімге қойбасын? Қандай ақын? Абайға қойбасын. Әй білмеймін, Абайды да ақын деп деген сөз бар. Ол айтқан кім екенін білесіңдер ме? Мен білемін, сендер білмейсіңдер. Ол айтқан, оны Сәбит деген ақын болған, Дөнентай. Соның қызы. Ақырен, өзіңе бір сұрақ қойыншы? Мен бір сұрақ қойып бір сұрақ қойын. Сосын сөз арасын жауап берерсің. Енді өтежан аға көптен өзінің пікірлерін айтып отыр ғой. Қазіргі жастарға деген көзқарасын. Сен айтып отырсың, қазір жасалып жатыр, бар деп, Құдайға шүкір деп. Бұны қалай көрсетуге болады? Қазір қалай дәлелдеп шыға аласың, мәселен? Жаңағы бір сөзінде айтып кетті ғой. Әдебиет ол жалпы халық қалың бұқараға арналатын дүние емес. Ол дайын, белгілі бір рухани жағынан дайын, белгілі бір ортаға жазылатын дүние. Ол бүкіл халық жатта бүкіл халық оны түсіну керек деген түсінемін. Жоқ, ақын тек қана өзіне жазады. Мысалы үшін, мен өзінің басқа үшін жауап бермей қойын, мен ойынан құтылу үшін жазамын. Маған ол... Әрине, мен айтып отырған екеуміздің бір сөз. Сондай сөз, мен ол ермек емес өлең жазу. Сосын халыққа ұнай ма ол, ұнамай ма. Мен өлең жазу тұрғанда менің ұл ақын жоқ. Сіз де солайсыз ғой, айтыңызшы. Өлеңді сатуға болады ақшаға. Қалай сатып, кім сатып алады? Саясатқа, үкіметке сатуға болады өлең. Қазір үкімет керек емес. Сабыр сатылмайды. Бұл сұрақ 40 жыл кешіккен. Осыдан 40 жыл бұрын қойса, Мақатаевтай ақын бар ма деп. Онда жауап беруге болар. Қазір жауап берудің керек жоқ. Аксиома ғой. Мұқағалидың қазір Шекспирден де үлкені. Байрамнан да үлкені. Даже менен де үлкені. Мына ақбәлені тұр ғой. Ақбәленнен де үлкені. Бұл аксиома. Сондықтан оған таласпаймыз. Өйткені оның даңқына жете алмаймыз. Өйткені бақ қонған адамға ешкім тоқтата алмайды оны. Ал бірақ Мақатаевтай да ақын. Қазақстанда 1000 ақын бар.
қазір осы қызда самолетті іздесек біз 1000 мақазайып береді табылады Қазақстан. Неге десең, Қазақстанда 200 аудан бар. 200 ауданның әрқайсында 10 сапқоз бар. 10 сапқоздың бір сапқозда 5 ақын болады әр уақытта, кем дегенде. Бәрі де мақазайып бере болады. Мен Ақтөбе облысының Байғанин ауданынан, менде біздің ауданымызда 17 сыр жазушылардың мүшесі, 17 ақын болады. Қазір бәрі дұлы, жердің астында. Мәтежан Нұрғалиевтер қалған екен десек? Жоқ, менің күшті қалғандары. Біздің бүгінгі хабарымыздың бірақ негізгі мақсаты мынада еді. Біз әрине айта салғанға оңай. Бүгін қазақ әдебиеті дамып отыр, немесе дамымай отыр деген. Бірақ сізбен айта салған әркімге оңай деді. Бірақ мәселе соның тереңіне барып, не үшін дамымай отыр, немесе не үшін дамып отыр. Қандай біздің дәлелдеріміз бар мәселе? Өйткені әрбір жылдың өзі керемет егін шықпайды, ылғи шыға бермейді. Сол үшін әлгі егін шыққан кезде астықты жинап алып қояды. Египеттің пирамидалары бидей сақтайтын жер ғой. Сол сияқты ақын 100 жылда шығады, 50 жылда шығады, кейбір халықтан ақын шықпайды. Даже оны мойындауға тура келеді. Біздің қазақ халқынан өзіміздің ақындарымыз шықты. Біздің ақындарымыз Мейрабай Әлінаға шалмай отыр. Абай әлі ешбір энциклопедия жоқ. Мына Мейрабай энциклопедия ма ол? Олардың тілі орысша. Бірде бір патшамыз оның ішінде жоқ. Біз емес, Россияның жоқ. Бірден басқа жоқ. Оны нені көрсетеді? Тобырына кіре алмаса энциклопедия. Жоқ, біздің халқымыздың өзінің кәдімгі ұлттық тарғаяда жатқандығын әлі бұның несі өзі. Біздің қазақ өз аяқтан шалады ғой, қалай біздің энциклопедия? Потенциалы ашылмай отыр. Потенциалы ашылмайды ол. Жолды бөгейтін біздер. Біз өзімізді мойындағанша бұл жолдан кетпейміз. Бұл жетпейтін жолды білесің ғой. Сіз мойындамайсыз ғой жас ақындарды? Жоқ, мойындаймын. Менің өзімнің шәкіртім мен қайтыс болды. Орал облысында қазақтың міне көптен шыққан ұлы ақын туды. Оны өлтірді. Өзіміз өлтірдік. Кәдімгі оны әлі айтқан жоқ ешкім. Сондай ұлы ақынды біз көрдік оны. Оны әлі тыңдадық, бірақ әлі біздің неге кірген жоқ, біздің тобымызға ішіне кірген. Енді оны өзі жатыр қазір, табылды деді. Біздің халқымызда поэзияны сүйетін адамдар емес, поэзия жөнінде превратный мнениесі бар адамдар. Мына олар ойлайды екен, поэзияны бүкіл халық жасайды деп. Бүкіл халық жасамайды. Жаңа мақтайды айтып отырсыңдар ғой, бір ақ ақынды айтасыңдар қайта қайта. Енді бір ақ адам жасамайды. Пушкин біреу емес. Пушкиннің ағасы дақын, әкесі дақын, шәкірті дақын. Бірақ сол 200 ақынның Пушкиннің заманының үшін тек бір ақ адам ауыз қорылды. Ол Александр Пушкин. Сонда орыс халқы Петрді берген патшаға қалық жабылып Пушкинді берді. Патшасы қандай болса ақын осылай болады деп Пушкин шықты. Сол Пушкиннен бері қарай Пушкинмен тек ақын туған жоқ. Ол нені білдіреді? Оны білдіреді халықтың рухани күші есептеулі. Пушкиннің туысы бөлек. Бұл араб бір жағы. Құрттайынан 5 жасынан француз шоқан тәрбиені солай алған. Бірақ ерекше туған Пушкин болып туған ғой. Оның үстіне оның жаңағы несін көлеңке түсіретін ақындар таланттар шықты. Бірақ Пушкиннің даңқына жеткен жоқ. Бір сұрақ қойып өтсем. Абай да сол. Абайдан озатын ақын туған жоқ. Абайда песенник деп едіңіз ғой Абайды. Абай песенник деп едіңіз ғой, қалжыңдап айтыңыз. Ол Абай не деп айтқанды көтереді ғой. Шамалы Абайға бәрін тірет тастап үйтуге болмайды. Ақбөлен, сіз жауапкершілік болдыңыз. Сізге бір сұрақ қояйын. Жауапкершілік болмайды. Мен өйткені жауап беретін орында отырған жоқпын. Жоқ, жауап беремін. Біздің әр деп тұрасыз ғой. Ақсақал буынға, мына үлкен ағаларымызға, енді ақсақалдарымызға осындай сұрақтар қойып әдебиетке қатысты көптеген пікір таластырып жатқан кезде кейбіреулері енді біздің уақыт сол кеңестік кезең болды, социалистік реализм болды, соны жырлау керек болды, енді партияның тапсырмасы, енді амалдың жоқтығынан барлығы. Ал енді Ақбөрен, бүгінгі сендердің тақырыптарың қандай болу керек? Мәселен, ертең 20 жыл 30 жыл өткеннен кейін сендер қалай жауап бересіңдер? Қалай бір нәрсеге жауап берейінші? Жалпы жас ақын, кәрі ақын, орта жастағы ақын деген нәрсеге мен келіспеймін. Мысалы үшін мен қазір 30 жылдан мен жастым. Себебі бұл кісі бәлкім менен кәрі ғой бүгінгі жоқ, кәрі болып жатыр. Мен ішімдегі рух 5000 жыл өмір сүріп жатқан. Мысалға бұл кісі 73 жас жасады екен деп содан кейін
мен бәрін біліп қойдым деген сөз емес қой. Адам бір күн ішінде рухани тәжірибе алады. Бір трагедиядан, болмаса бір қатты бақыттан ол тәңірді ашылуы мүмкін. Мысалы, қазіргі біздің қандай тақырып? Біздің тақырып қазір жан ішіне кетті. Біз психоанализбен айналысып тұрмыз. Себебі қазақ сондай болған жоқ. Қазақ нақындар тек қана қоғамдық проблемалармен айналысты. Оның бері қарай өтіріп, ешінші көрмегенсіп, табиғат жырла тағы бір деме деп біраз қыртып жүріп алды негізі. Ал бірақ қазақтың жаны не? Адамның жаны не? Өзін-өзі тану деген не? Тәңірі тану деген не? Біз адасып жүрдік қой абайдан бері. Біз қазір соған кеттік. Ал бұл ондай нәрсе бұл кісілерге жат және бөтен. Қорқат бұл кісілер ондай. Тақырыпқа баруға қорқат. Өздері жаза алмағаннан кейін бұл лақын емес еді. Бұл кісілердің бағалары бізге аса қажет емес. Бізді 100 жылдан кейін оқыған кезде айтады. Қазақ поэзиясында психоанализ басталды. 2000 жылдан кейін. Өзі айтыңыз, расында неден қорқасыз? Жүз жылдан кейін екеуміз кездескен кезде сіз маған айтасыз, дұрыс айтқан екенсіз деп. Ол кезде сіздің денеңіз дене болмады ғой екеумізде. Екі ақ рух қана тұрады, екі шар тұрады. Сол кезде дұрыс айтқан екенсіз ақ бірінде ойтасыз. Ал мысалы сіздердің жазғандарыңыз маған не халыққа пайдасы тиетінін білмеймін, не жанның тебіренші тек қана лирикалары. Сіздің лирикаңыз керемет, мен оқығам ғой бала кезімнен. Мұқағали мақатайдың лирикасы, мағзаның лирикалары керемет. Бірақ бізде жанның дұрыс айтасыз, рухани қуаты жетіспегендікте жетіспейді дейсіз халықтың. Халықтың рухани потенциал қашанда мықты болады. Мәселе уақытқа жауап бере алмайды. Мәселе қандай уақыт? Міне, поэзия қандай уақыт керек? Поэзия қандай заман керек? Қазақ халқы өмірде көрмеген бейнеге шықты. Кеше қоғамдық сәнсі кеттіңдер. Сіз өзіңіз қарамайсыз ғой. Мысалға, мен сізге айтайын, маған қандай заманда өмір сүріп жатқаным қызық емес. Мен бәлкім осы екі ғасыр бұрын дүниеге келсем де маған бәрі мен ақын. Маған қандай саяси жүйе, азық түліктің бағасы қанша, басқа дым қызық емес. Маған ең бастысы тылсым дүниеден келетін ақпаратты жеткізу. Мен басқа шаруам жоқ. Осы айтып отырғандармен келісесіз бе өте жаңағы? Өте бұлдырғызып айтасың. Сенің айтып отырғаның мировой скорбь дейді. Бұл тарихта болған. Трагедия емес бұл. Ол ойламаңыз. Әлемде қайғыдан басқа ештеңе жоқ. Жоқ, ешқандай қайғы айтып отырған жоқ. Жанында қуанышы бар, бөлшектері бар. Ол таңғырлы. Әлбетте біздің отанымыз. Сіз қайғы бөлім жаза бересіз ғой. Қыздың ұшында тұрды біздің халқымыздың тарихы. Біздің халқымыз енді ғана ілінді. Міне Астанаға бардық қой. Астана әлі халыққа жеткен жоқ. Астананың ақыны туған жоқ. Оны тудыратын уақыт. Әне баяғы медиа сатип бар ғой. Мысал тартты. Жаңағы Петр Белбейді Пушкин жасады. Жаңағы мыстың суретімен. Міне Астананың поэзия жоқ. Астана өлеңсіз Астана. Әнсіз Астана. Ал бұрынғы астан жылау керек па міндетті түрде? Міндетті түрде жырламау керек. Оны қандай болса одан артық қылып сөйлету керек. Сонда бүгінгі тақырып қандай болмақ? Бүгінгі тақырып екеуіңізге ортақ сұрақ. Сенің өлеңіңді сұрау керек. Мына өлең кімдікі? Осында да жет бар ма екен? Сұрайды. Қазақ елі ғой кітап. Осы деп айту керек. Ал жаңа мен айтып отырған шәкіртім 20 жыл болды. Бір кітап шығарған жоқ. Табыды бәрі таныды ғой. Ә, бір кітап шығарды. Тоталымды бәрі таныды ғой, әрқыл бәрі таныды. Бүкіл қазақтан. Жастар таниды. Жоқ, бүкіл қазақ таниды. Ол өлгі өлгеннен кейін таниды. Жоқ, жоқ. 200-ға дейін жазады. Кіргезіне кез келген машинаға отырсаңыз кассетасы қосып тұрады талым досым. Сен де ұнатпайды, мен де ұнатпайды. Жоқ, маған қызығы. Мен онда январьымды оқып берейін. Қазір январь келе жатыр ғой. Мұндай шеде бір жоқ әлі. Екі ақ шумақпен бүкіл январьдың суретін беру ғой ма? Мұқағалидың февраль түні деген өлең. Ол өлеңді білмеймін, мен өлеңді тыңда. Жарайды. Тоңғақтарды тоңға орап, шыбынын шырқыратып келе жатыр, дені бар. Ашып тастап, ақ боранның тығынын бұрқыратып келе жатыр, дені бар. Тай-тай қынып, ақ мақтаны ызғарлы үйіп жатыр, үйіп жатыр, дені бар. Көшеде көп қыдыратын қыздарды сүйіп жатыр, сүйіп жатыр. Деді бар. Ақынның өзінің соры болар, өзінің бағы болар. Сорың болса, оны қашпау керек. Сол сенің жалғыз жолдасың. Сол сенің көмекшің. Сенің өлеңді оқымаса, әдейі. Өйткені бұл ақынды білеміз. Жүрегім қаламайды десе, ол адамның өзінің байлығы. Жаңа адам сақтанады. Анда бәледен. Біздің, менің өлеңдерім ешкімге табылудан, е жағынудан әрбетесін сүйуден тумайды. Менің өлеңім өзімдегі бар байлықты шашпаудан туады. Шашқым келмейді өзімнің алтынымды. Шашылмаймын. Бірақ жұрт түсінбесе оған халықпен өзіңде барыңды бөліскің келеді. Тобырда ешқандай баға болмайды. Тобыр зайын
трафаретермен күрелетеді. Мысалы, пікір жаман болса, сол пікірді ала. Біздің бұл үшін ғана жауап. Жоғарыдағы сұраққа жауап берші. Біріншіден, ешқандай сыйлықпен, ешқандай марапаттаумен, мүшәйреден ұтқанымен, басқанымен, ақының потенциалы анықталмайды. Ақының потенциалы тірі кезінде ешқашан анықталмайды. Ең бірінші. Ол өлгеннен кейін, шынымен ақын болды ма, болмады ма, сол кезде әңгіме басталады. Мен мысалға Лермонтов оқыған кезде, кәдімгідей өз-өзіме қаным ұрады. 27-26 жасында мысалға ұлақ болып кетті. Бірақ Лермонтовта, егер Лермонтов сол кезде міндетті өмірден өту керек. Мәселе сол болды. Міндетті. Сол қиындан баса, мысалға, Пушкин мысалы үшін тірі кезінде 10 санатта ақын болған. Бірақ енді Александр II-нің балына барады, сайқымазақ болып жүрген ақын болды айтқанда. Маска ғой ол, жай маска. Енді түсінікті ғой мысалы, сол кезде потенциалы кім білді Пушкин? Мысалға, Лермонтовты егер ұлы ақын дейтін болса, Мартина Вешшіні атпас еді ғой. Есенінді мұқты ақын болатын болса, Англитерді ешкім аспас еді ғой. Солай емес па? Егер Мұқағалиді мұқты ақын деп есептейтін болса... Таатқалы ұнаған жалғыз сөзі қосы. Осыны жеткізме, маған жеткізме. Естіп отыр ғой, естіп отыр. Жоқ, мен әлі қамзаған жоқ. Осыны тереңдетіп айтшы. Біздің топыраққа келші осыны бүгін. Мысалға енді өте жаңағымыз алайық. Бұл кезінде қазақтың Пушкині, қазақтың Байроны, тағысын тағылар деп аталды. Бізге де айтатын сөз, маған біреу қазақтың блогы деп қойды, мен оған күлкім келеді. Ол енді жай ғана әңгіме ғой. Бірақ өте жаңағы ертеңде көріп қалсаң, сол кезде дұрыстайтын шығар. Сол кезде көреміз. Шынымен өте жаңағы Нұрғали ұлы ақын ба, ұлы ақын емес па? Ал әдебиет ол кезде де белгісіз болу. Жоқ, сіз 20 жылдан кейін, бәлкім 100 жылдан кейін сіздің кітабыңыз табылады. Ол кезде сүйек қурап қалады ғой. Жоқ, сүйек жаныңыз тірі болады, мәңгі өмір сүресіз ғой. Мәселе дейміз ғой. Сүйегіңізді айтсаңыз, сүйегіңізді айтуға ғана жеңіл. Жоқ, ешқандай жеңіл. Ешқандай ақыр емес мен үшін. Бұған болды кім болмаса, біз сияқты пенделер бұған сенбейді. Жоқ, ақын егер мәңгілік өмірге сенбесе, ол ақын емес мен үшін. Сөзімді ана жігіттерге айт, мына халыққа айт. Мен саған ұнаған жалғыз сөз таңырқалы осы жерде. Мен айтамын сен онда, ұнаса болды, ұнаса досы болсын осы. Бұл айтып отырған аз бұл үшін естиді. Бұны бүкіл қазақ білмейді. Бұл тек ақберен біліп отыр мына сөзді. Бірақ осы сөзден жаңылмау керек. Газетке бермеу керек. Радиоға сөйлемеу керек. Телевизияға шықпау керек. Мына кім ұсап айдалада таудың тастың арасында Махамбет өлгенде де бар өлу керек. Табылды сол. Сонда екі жыл әңгіме болады. Екі жыл деген не ол? Кірпік қаққандай. Ақынға, жазушыға, ұлылыққа 400 жыл, 300 жыл, 500 жыл көрмес. Сол батыстырылды барады өзінің ақындар. Ондай ақын толып жатыр. Мысалы көп оған. Қадырлы ағайын, осымен бізге берген уақытта аяқталды. Енді өздеріңіз қысқа нұсқа қорытындылап пікірлеріңізді айтып өтсеңіздер, енді әңгіменің басында пікір қайшылығымен басталды ғой. Қалай өзі қазір Амараға келіп қалдыңыздар ма? Жоқ, ол жаңағы мораль тыңдайтын халық жоқ. Бір том мен ештеңе тыңдайын деп отырған жоқсың. Бір бөлеммен аяқтайық. Жаңағы Мақатаев жек көреді деп отыр ғой. Жек көремін ба, жақсы көремін ба? Абай жек көреді дейді. Абай жек көрсем мен өстіп отырамын ба? Сол Мақатаев туралы өлеңімді оқи салайын. Алдымнан бір тау қозғалып келе жатқандай, алдымнан мол шоқ қозданып келе жатқандай, қаз дауысты Қазыбек дейтін сияқты, дауысың жұмсақ, Мұқағалиым менің, мақпалдай, 30-ға менің жақындап қалған жасым ай, өзіңді көрмей ауырып жүрген басым ай, ұратын миға насыбай сенде бар еді ау, жазысын бастым, аттыршы маған Насыбай, төгілмей, шашылмай, жетілдемей, сасымай, қалтаңда жатыр уыты қайтып, жасымай, қаңғырып түскен сигарет емес қалтаңа. Исатай менен Абайдан қалған Насыбай, төбелесіп алған батырлар мұны ататын, күйеуі өлген қатындар мұны ататын, сатылмайды көңіл Насыбайда сол сияқты. Зойырсын қыздар Насыбайларын. Сататын. Ох, шешкене. Ақпарын өзің бірген оқ, сонымен қабарымыз аяқтасақ. Аты жоқ өлім. Қала сен бе, күршінген үйлерің бе, бір діріл бар көлеңке билерінде. Түйсігімде боздаған қобыздардың бір үрейлі ұмтынар күйлерінде. Дала сен бе, жылаған, жусаның ба, кім билеп жүр төсінде, қусағым ба, анау ару анам ба, теріс қарап, кімді қысып барады құшағында. Аспан сен бе жөтелген, бұлттарың ба, мұз қатып тұр неліктен, мұрттарыңда, анау жігіт әкем бе басын шайқап, қабақ шытқан арақтыт ұрттарымды, жаным сен бе сөйлеген, тәңірім бе,
бір түрлі бір алаң бар көңілімде. Анау бала мен бекен мұңлы көзді, жылылықты сезбеген өмірінде. Қуанышты өлтіріп, алақайлы, тір еткізген кім екен? Қалақайлы, мен әлемді кешірем, бірақ қалай жұбатамын іштегі балақайды. Қадырлы ағайын, осы өлеңді оқыдым сен. Осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгін студиямызда қонақта болған ақындар Өдежан Нұрғалиев және Ақберен Елгезек. Келесіде кездескенше ағайын, сау болыңыз.